Саламатсыздар ма, қымбатты көрермендер? Біз сіздердің назарларыңызға уақыт кезет атты хабарымызды ұсынып отырмыз. Мұғалім зор тұлға, ол құдіретті күннің сәулесі сияқты деген Константин Ущинский. Ендеше осынау ұлы тұлғаның, ұлы педагогтың айтқан ұлағатты сөздерін біз ешқашан ұмытқан емеспіз. Оны күнделікті өмірімізден көріп те жүрміз. Ондай ұстаздар біздің аймағымызда да аз емес. Өйткені ұстаздың мәртебесін арттыру, ұстаздың білімділігін жетілдіру, ұстаздың мол тәжірибесін келер ұрпаққа үлгі ету, бұл басты парыз болып саналады. Сондай ұлағатты ұстаздардың бірі есімі облысымызға, тіпті республикамызға жақсы таныс, құрмет орденінің иегері профессор және мына тірек мектеп идеясының авторы Сәбит Қонтаев. Сәбе, қош келдіңіз. Бүгінгі әңгіме сұхбатымыз өзіңізге белгілі. Қазір мұғалімдер мәртебесін көтеру туралы арнайы заң қабылданайын деп жатыр. Көптеген өзіңіз сияқты ұстаздардың мол тәжірибесі оған енгізіліп жатыр, пікірлері санасып жатыр деген сияқты комиссия. Осы туралы өзіңіздің пікіріңіз қандай? Соны білгім келеді. Бұл елбасының осы мәселені көтерудегі негізгі мақсатының өзі бүгінгі өмірдің, қоғамның өзгерісіне байланысты деп ойлаймын. Өйткені біз айтамыз, жаңа мазмұнды білім келіп жатыр мемлекетке. Бізге әлемге сәйкесті білім керек. Жаңағы бастарымыз. Ол деген сөз ендеше мұғалімнің де форматы өзгереді. Ендеше осы форматты заңды түрде, яғни не істеу керек, не қою керек, оған қандай біздің көмек болады, ол қандай жаңағы мектептегі өзінің орны қазіргі заманғы, балалар да өзгеріп кетті, қоғам да өзгеріп кетті. Міне осыған байланысты осы заңның өзі бір уақыты келіп тұрған сияқты. Бірақ оған осы заңды шығаруда қанша көп адамдар өзінің пікірін айтып жатыр. Міне соған байланысты мен ойлаймын, ертең мұғалімді қорғасақ, мұғалім балаларды қорғайды, балалар өзіміздің жас жеткіншектеріміз елімізді қорғайды деп ойлаймын. Елдің тағдыры, болашақтың тағдыры. Дұрыс айтасыз. Енді осы жерде менің есіме елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасында баса айтқан бір мәселе, мұны біздің балалардың тәрбиесінде ұлттық тәрбие мәселе ерекше көңіл бөлген. Осы ұлттық тәрбие отаншылдыққа, патриотизмге баулуда осы сәл бір жасаса да қазіргі кезде ақсаңқылап қалған жоқ па деген ойды сіздің тәжірибелі ұстаз ретінде өз аузыңыздан естігім келеді. Өте бір үлкен мәселе деп есептеймін, өз басым. Өйткені мен енді 20 жылдан артық осы ұстаздық қызметте жүрген азаматпын. Барлығын өтіп келеміз. Сонда бірінші мәселе осы рухани жаңғыру деген сөз біздің жастарымызға рух беру. Олардың намысын тудыру. Яғни болашаққа, келешекке деген сол қандай қиыншылық болса да ел үшін, жер үшін, өзі үшін, ағайын туғандар үшін ақ жерде соған күресу. Өйткені бәрі келе қоймайды ғой. Әлемде өзгеріс өте күшті болып жатыр. Қазіргі заманда біз айтып жатырмыз ғой. Мынау робототехникалар келді, тағы басқалар келіп жатыр. Ертең қанша жерлерде, міне қолмен жұмыс істеп жүрген жерлердің бәрінде адамдар жұмыссыз қалуы мүмкін. Сондықтан қазіргі кезде бұрынғыдай кеңге салып, жағамызды кеңге салып жүрудің жоқ, тырысу керек, соны білу керек. Міне осыған байланысты жаңағы бізде үлкен тарихи тұлғалар бар. Осы тұлғалардың жаңағы рухы не деді? Олардың зерттеу арқылы, соларды білу арқылы, соларды не арқылы өзіне бір рух алу. Олардың өмірінің өзі бір тарихы, өмір жолы ғой. Бүгінгі ұрпаққа үлгі өнеге. Бір мектеп қой әрқайсысы. Дұрыс айтасыз. Кез келген ұлы тұлғаны алыңыз, қазақтың маңдай алды ұлы тұлғаны алыңыз, ол бір мектеп. Дұрыс айтасыз. Мысалы, осы намыс деген нәрсе, мен енді осындай дәрежеге, осындай жасқа келіп отырып, үлкен жасқа келіп отырып, менде өз басымда бірнеше осындай бір намысымды тудыратын, өзімді нететін. Оған бірінші кезекте намыстың өзі, адамның өзі бойында жүретін, өзін өзі ұстауға үйрететін, соны жігерін тудыратын бір керемет күш сияқты деп есептеймін. Осы жерде бір бір сұрақтың реті келіп тұрып, мұның қарап тұрсаңыз, сіздің түлеп ұшқан, туып өскен жеріңізде жатқан сияқты. Сондықтан да мына көрермендерге туып өскен жеріңіз, еліңіз туралы
бір-екі ауыз сөз. Менің туып өскен жерім бұл солтүстік Қазақстан өңірі, сол жерде Мамлют ауданы деген бар. Енді шындап айтқан кезде мен нәр алатын өзімнің атамның атын берген, сол кісінің атын берген атамыз сол Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсірептің еліненмін, сол жақтанмын. Мынау Зейнолла Молдахметович деген ағамыз бар, осында үлкен академик, сол жерде туып өскен. Евней Бөкетов, міне сол жердің топырағынан дейді ғой. Вот сол жерден өсіп шыққанбыз. Бірақ ол жердің мен үшін бір ерекше жері бар. Жеріміз әр уақытта да өзіміз ыстық қой. Бірақ сол бір советтік заман кезінде бізде қазақ тіліне, ұлттық тілге, қазақ тілінде оқуға энше жағдай болмады деп айтсам артық болмаған болар еді. Ал енді сіздің Қарағанды пединститутқа оқуға түсуіңізге не себеп болды? Дұрыс айтасыз. Жаңа қалып отырған Қызылжарымызда қазақ тілінде оқытатын болмады вуз. Және оның жанындағы Омск дейміз, Қорған дейміз, бәрінде орысша. Біздің ауылдан шыққан сондай бірен-саран балалар, мүмкіншілігі барлар ғана. Сол орысша оқып, орысша кетті. Олар әлі күнге дейін мен ойлар едім, өзі біздің ұлттық құндылықты түсінеді қоймай шығар деп. Ал енді осы кезде әкем марқұм сол инвалид, сол кездің соғыстан инвалид, маған айтқаны бар, айналайын, сен 10 баланың үлкенісің. Осы балалардың тәрбиесі мойныңда. Ендеше сен ұлтымыздың қазақтың тілінде оқып, ана тілінде оқып, сол жаққа бар деп мені сол жаққа шығарып салған сол кісі еді. Міне сол арқылы мен осы мына жерде Қарағандыда пединститут бар, ол қазақ тілінде сабақ береді деп осында келіп түскенім де осы екен. Ал енді сабақты қалай оқыдыңыз? Білгіміз келеді. Иә, енді жаңағы әкеміз бізге үлкен сенім беріп отыр. Бұлай көмектесетін жоқ. Өз күшіңмен ғана, стипендия алумен ғана оқу керек болды. Міне осының талпыныста жерде көп нәрсені тек қана осы күшімді сол оқуға жұмсаған адамның біреумін деп айтсам, өйткені стипендия алмасам болмайды. Сол кезде солның арқасында маған Алланың өзі жазды ма, Ленин деген әртүрлі стипендия бар ғой бізде, Крупская деген бар, Карл Маркс, соның Ленин стипендия сол кезде ең бір үлкен дәрежелі еді. Сол Карпидің жаңағы бүкіл институттың ішінде бір жалғыз мен ғана Лениндік стипендия алып оқыдым. Сонымен бітірдім солай. Осында бір нәрсе бар, тағы да айтып кетейін деген. Осы Лениндік стипендия алуда бар екен. Одан кейін екінші бір оның қиындығы да бар. Өйткені сен әр уақытта да белгілі бір мынау алақанда тұрғандай көрінесің немен. Сонда кафедраның бәрі мен экзамен тапсырғанда келетін. Мынау Лениндік стипендиятының бала қалай тапсырады екен деп. Міне мен сол мені өте қинайтын еді. Өйткені соның алдында сол кісілердің жаңағы үмітінен бұзбайында мен жақсы дайындалып, әр уақытта да мына өзімді сақ ұстайтын едім дегенім ғой. Ізденісте отыратын. Енді ол кезде стипендия институт бойынша, яки болмаса университет бойынша жалғыз ғана стипендия. Институт бір-ақ жалғыз ғана. Сізден кейін, мен қателеспесем, осы университет болған жылы Серғазы Әдекенов Ленин атындағы стипендия. Менен кейін ол енді сізден кейін болды. Сақты бердім. Ал жалпы сіз университетті қалдыңыз ба? Или мектепте бастадыңыз ба еңбек жолыңызды? Мен енді Ленинск стипендият болғаннан кейін распределениеде Баймұрзын ректорымыз сол кісі, бала, сен ешқайда бармайсың. Біз сені 3 жыл бойы Ленинск стипендият беріп, сен осында қаласың деді. Осында қалдым. Қалғанда да былай болды өзі. Біреулер сразу мұғалім болып, не болды? Мен физик болғаннан кейін маған айтқаны сондағы сен лаборанттан бастайсың деді. Лаборанттан. Егер жақсы маман болсын. Мен сол лаборанттан бастадым. Старший лаборант болып бастап, содан арғада стажер, тағы да солай кеттік қой. Содан мені арғадай кафедра меңгеруші болдым. Міне осылай өмірдің өзінде біреуін атып өтті мен жан емеспін. Бәрін сатымен өттік кезінде. Енді мен бір шаман хабарым бар, сондықтан да көп көрермендер біле жатар. Осындай осы физика саласында жұмыс істей жүріп, мынау мұғалімдер білім жетілдіру институтын 20 жыл бойы сіз басқардыңыз. Осы басшылыққа қалай келдіңіз? Бұл да бұл нәрсе. Енді осы жерде мен бір нәрсені айтқым келіп отыр. Осы бір намысымды кезінде университетте оқыған кезде университеттің бәрі қазақша, орысша болатын. Енді ол кезде ойлайсыз ғой, 70-ші жылдар, 78-ші. Сонда
біздің қанша баламыз университеттің басында біз орысша сабақ беріп жүрдік. Сол кезде қанша баламыз орыс тілінде сабақ бере алмай, кітапта жоқ, не жоқ, қанша шығып кетті. Міне үлкен азамат Евний Арсланович ағамыз сол кезде өз мойнына алып жауапкершілікті артынан маған айтты, сен дұрыс жасамадың. Физикадан, математикадан бір курс группа ашты қазақ тілінде. Сонда алғаш рет маған енді өзі шақырып алып айтты, мына қазақша лекция оқисың, осы қазақ балаларына деді маған. Мен жай ғана мектеп пединститут бітірген мұғаліммін ғой. Сонда мен айтқаным ғой, жоқ аға, мен қолымнан келмей шығар деп сонда айтқаны ғой, айналайын. Сен қазақтың балаларына жаның ашымай ма? Намысың қайда? Осылар үшін сен өзің сол жерден келіп отырсың ғой. Міне осы бір сөз мен мына жаңағы әлі күнге дейін саңғырап тұр. Үлкен азамат. Міне соның кейін қалғандардың барлығы мынау жаңа өзіңіз айтып отырған басшы болып келді деген сөз, ол кезде де бір үлкен не болды. Дұрыс. Өте жақсы. Енді жаңа айттым ғой, 20 жыл бойы басқару деген ол оңай емес. Ол заманның ағымынан қалмау керек. Жаңа алдыңғы мақсатқа қол жеткізу керек. Қарап отырсам, осы кәсіби мамандықты баулу мәселесі сіздің кездеріңізде де бір бастап алған сияқты. Қазіргі айтылып жатқан мәселе. Соған қысқаша тоқталып өтсеңіз. Жақсы. Енді институт 20 жыл істедік қой. Сол кезде біздің Қарағанды облысындағы институтымыздың бір ерекшелігі республикадағы ол жаңашылдығы болды. Әр уақытта бір инновацияны енгізіп отырып, соны ұмытылып, әйтеуір жұрттан қалмаймыз деп бір намысымызды ұстап жоғары жүрдік. Өтірік емес, осы істеген кезде бәрі бізге қарайтын еді. Сондағы ең бір нәрсе енді осы қазір біздің бүгін жаңа мазмұнға енгізіп отырған бірінші үш тілдік мәселесі. Қажеттілігі елбасы да бәрі айтып отыр. Оны сол кезде біз сонау 95-97 жылдары біз осыны жаңағы көтеріп, сол кездерде мынау біздің мұрагер мектебі, дарын мектептері ашылып, сонда солардың базасында біз жаңағы үш тілді оқыту, жаңағы пәнде жаратылыстану математика пәндерін жаңа бір сабақ болсын, екі сабақ биологиядан болсын, тағы басқа сабақ болсын, ағылшын тілінде оқыта бастаған едік. Жоғары сыныптарда. Ертеде басталған. Ертеде. Міне енді ол бір идея келмейінше ол мына жаққа шықпайды ғой. Жаңағы бұл осы күнге мынау болашағымыз, келешегіміз, мынау балалар, оқушылардың өздері мамандыққа бауласа. Сол мамандыққа баулыған кезде жаңағы кәсіби мамандыққа баулу мәселелерді біз мына 101-ші мектепте біз гимназияда, лицейде сол баяғыда жасаған едік. Негізін қалаға дейсіз. Функционал сауаттылық деген солардың барлықтары қазіргі күні үлкен мән беріп осы іске асып жатыр. Өте жақсы. Онан кейін бір ауыз сөз, мынау тірек мектеп идеясы туралы сіз авторлардың бірісіз ғой, қысқаша ғана республикамызда осынан оқытылып жатыр, қысқаша. Дұрыс айтасыз. Бұл да бір намыстың біреуі шығар деймін. Өзім елде өскен бала. Ауылдың мектептері, ауыл балаларының мәселесі. Өйткені сол балалардың бәрі қолжетімді білім алмай жатқан кезде сол тірек мектебі идеясын енгізу арқылы соларға сапалы білім беремін деген идеямыз ғой. Қазір оны бүкіл республика қолдап отыр. Авторы өзіңіз, қазір біздің аймағымызда да көптеген мектебіміз осы саламен жұмыс істеп жатыр. Сәле, рахмет айтамыз. Жақсы бір мазмұнды әңгімеңізге, мына мерейтойыңызда құтты болсын. Істеріңізге сәттілік тілейміз. Арамызда осындай білім тәжірибеңізді бүгінгі ұрпаққа үлгі етіп жүре беріңіз. Қымбатты көрермендер, хабарымызды осы жерде түйіндейміз. Эфирде келесі кездескенше аман болайық.